Түркістанда мектеп мұғалімдер арасында осымен 13-ші рет волейболдан турнир өткізіліп отыр. Оған жергілікті 60-тан астам команда қатысып, өзара бақ сынады. Жылдағы дәстүр бойынша қатысушылар «Ұстаз» газетінің кубогын сарапқа салды. Мерзімді баспасөз басылымының алғашқы редакторы Ғани Жақсылықұлы Ысқақовты еске алды. Волейбол турнирі көне шаһардағы Изатуллаев атындағы орта мектебінде болып өтті. Турнирді алғаш рет 2003 жылы Ғани Ысқақовтың өзі ұйымдастырған болатын. Ондағы мақсат ұрпақ тәрбиесіне жауапты мамандардың басын қосып салауатты өмір сүруіне жол ашу еді. Содан бері турнирді дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылып келеді. Биылғы жарысқа да мұғалімдердің дайындығы ерекше. Осы жарыс жылдағы дәстүрінен жаңылмай өзінің аясын кеңейтіп, тек мектеп мұғалімдер арасында емес, жалпы педагогтар арасында, ұстаздар арасында ауқымын кеңейтсе деген ойым бар, және облыстық дәрежеде өтсе де жарасады деп ойлаймын. Арнайы бөлінген 7 аймақта 14 команда бақ сынады. Тартысты өткен жарыстың нәтижесінде жүлделі 3-ші орында Ихан жалпы орта мектебі мен Мағжан Жұмабаев атындағы номер 15-ші мектеп гимназиясы өзара бөлісті. 2-ші орында Сабыр Рахымов атындағы білім ұясы мен номер 24-ші жалпы орта мектебі еншіледі. Ал 1-ші орын Тұран жалпы орта мектебінің ұстаздарынан құралған топқа бұйырды. Жарыс жеңімпаздарына ұйымдастырушылар тарапынан естелік кубок пен мақтау қағаздары табыс етілді. Түркістан қаласынан Нұрсұлтан Абдрашит, Нұрдин Искаков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.